Құрметті достар, бұл видеокурста мен сіздерге Excel-мен қалай жұмыс жасауға болатынын үйретемін. Бұл видеокурс Excel-ді енді бастап қолданайын деп жатқан адамдарға арналған. Бұл біздің бірінші сабағымыз. Сонымен бастайық. Ең алдымен біз Excel-де жаңа документ ашайық. Ол үшін біз файл деген менюға кіреміз, содан кейін создать деп басамыз. Содан кейін пустая книганы таңдаймыз. Мінекей бізде Excel файлы документі алдымызға шықты. Бізде мұнда лист деген нәрсе бар. Мінекей, мынау біздің бірінші бетіміз. Excel документінде тағы да листтер қосуға болады. Ол үшін мына кнопканы басасыздар. Лист 2, лист 3. Әр листте бөлек информация сақтауға болады. Мысалы, лист 1-де біз бір нәрсе жаза аламыз, лист 2-де басқа нәрсе жаза аламыз, лист 3-ке де басқа бір мәлімет сала аламыз. Мына әр листте бөлек-бөлек данный болады. Бізге мына листтарды кетірейік, бізге қазір керек емес. Мынандай кетірейік. Енді біз мына жерге көңіл аударайық. Бұл біздің меню, Excel-дегі меню. Менюда бізде вкладкалар бар. Но главная деген вкладка, вставка деген вкладка, рисование. Но бізде вкладкалар. Әр вкладканың ішінде мында осындай ribbon деп аталады, немесе орысша ол лента деп аталады. Бұл бізде лента. Әр лентада мынандай группалар бар. Таблицы, настройки, диаграммы, обзоры деген сияқты. Бұл әдейі Excel-де осылай ыңғайлы болу үшін группаларға бөліп қойған. Әр группа өзінің функциясын атқарады. Және әр группада бізде кнопкалар бар. Мынау мысалы бір кнопка, мынау екінші кнопка. Солай сияқты. Сосын бізде Excel-дің осы документтің мынандай колонкалар бар және строки деген нәрсе бар. Мысалы, мынау колонка А, колонка Б, колонка С деген сияқты сөйтіп кете береді. Мынау бізде колонкалар. Ал мынау бізде строки. 5, 6, 7 кете береді осылай. Енді біз түсіну оңай болу үшін біз деген бір осындай мысал келтірейік. Бізде бір кітаптар дүкені бар деп ойлайық. Және біз сол кітаптардың тізімін жасағымыз келіп тұр деп ойлайық. Біз өзімізге бір база жасап жатырмыз кітаптардың. Ол үшін біз таблицаны шамамен елестетеміз. Біздің тізіміміз неден құралады? Қандай колонкалардан құралады? Мысалы, кітап, ол кітаптың аты болады, мысалы, кітаптың авторы болады. Бұлай кәдімгідей ячейканы таңдаймыз да, клавиатурамен жаза береміз. Аты, авторы, сосын, мысалы, бет саны болады. Кітапта қанша беті бар. Содан кейін бізде жанры болады, ол кітаптың. Сосын бағасы болады. Содан кейін біз осы таблицаға ат берейік. Мысалы, кітаптар тізімі деп ат береміз. Енді біз мына таблицаның колонкаларын жирныймен выделять етіп қойық. Ол үшін біз таблицаның колонкаларын аттарын таңдаймыз да, мына кнопкаға басамыз. Енді біздің текст қалынырақ болды. Өйткені бұл колонканы, кітаптың аттары. Енді мысалы, мына кітаптар тізімін біз ортаға қойғымыз келіп тұр дейік. Ол үшін біз мына 5 клетканы таңдаймыз да, содан кейін мына кнопкаға басамыз. Объединить и поместить в центре. Мына суретте бізге көрсетіп тұр. Мынандай бір клетканы осындайға айналдырам деп. Басамыз. Міне көрдіңіз бе, кітаптар тізімі ортаға келе қойды. Енді бұл біз өзіміздің кітаптар тізімінің қаңқасын осылай біз дайындап қойдық. Енді сіздің уақытыңызды алмай, мен мына жерде дайындап қойдым кітаптардың тізімін. Мына жерге қоя салайын. Мінекей.
мысалы қара сөздер, Абай жолы және басқа да кітаптар. Енді былай таблицаға қарасаңыз, мына жерде бізде текст колонкаға сыймай тұр. Колонка бізде кішкентай болып тұр, дұрыс па? Енді біз оны қалай үлкейтеміз? Біз мына жерде екі колонканың ортасындағы мына жерге мышканың сол жағымен басамыз да, басып тұрып жібермей, бүйтіп сосамыз. Міне, көргеніңіздей бұл үлкейді біздің колонка. Бұл қолмен осылай жайлап жылжытуға болады. Бірақ одан оңайырақ жол ол мына екі колонканың арасына басып тұрып созбайсыз, екі рет мышканың сол жағымен басып қаласыз. Сол кезде Excel автоматты түрде колонканың ширинасын кеңейтеді өзі. Міне қараңыз. Екі колонканың ортасына мышканың сол жағымен екі рет басып қаламын. Міне, көрдіңіздер ме? Ол Excel автоматты түрде бұл колонканың енін ұзартты. Енді басқа колонкаларды дұрыстаймыз. Осылай. Мінекей. Содан кейін тағы бір басқа амал бар. Ол деген барлығын жаппай өзгерту. Барлық колонканы жаппай өзгерту. Ол үшін біз барлық колонканы таңдаймыз осылай мышкамен. Содан кейін кез келген жерге, мына жерге болсын, мына жерге болсын, өзіміздің қалаған жерімізге екі мышканың сол жағымен екі рет басып қаламыз. Сол кезде мінекей барлық таблица размері, өлшемі дұрысталды барлық таблицаның. Бұл өте ыңғайлы. Енді біз мына таблицадағы текстті өзгертейік, өзімізге ыңғайлы етіп. Мысалы, мына таблицаның атын біз курсивпен өзгертейік. Мысалы, мынаны бассақ, біздің таблицаның аты шрифті өзгерді. Немесе мынаны бассақ, ол астынан сызық қояды, текстің астынан сызық қояды мінекей. Өзімізге ыңғайлы етіп, өстіп форматировать ете аламыз текстті. Осы бірінші сабаққа осы жеткілікті деп ойлаймын. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыз.